қайдан келді? Өзімнің әкем өрімшілікпен шұғылданатын. Өрімшілікпен шұғылданып, жайшылықта бұл негізінен мына таспаларды былай пышақпен тіледі. Пышақпен тілсе бұл жағынан көркемдігіне әсер етеді де, бұл жағынан уақытта ысырап болады. Оның үстіне шаршайды. Соған бұл аспапты былай пышақпен де тіліп жүрмейді. Осы арқылы аспап былай теріп, кесіп шығып былай өре салады. Уақытта қолайлы, оның үстіне көркемдігіне де жақсы. Алып жүруге де қолайлы. Қызмет істейтін кезде, жұмыс істейтін кезде бұның сыртында бұның бәрі құрастырылған нәрсе. Патент деген жоқ, ел патенті. Қайғада баспада жариялап Қытайдағы мына Шиқы деген мына қаламызда алған мына бірінші дәрежелі сыйлықтар. Одан мынау Қытайдағы мына Тарбағатай аймақтық дәрежедегі бірінші болған. Мынау автоном дәрежелі бірінші. Автономға уәкіл ретінде болады. Алла қаласа Қытайдың астанасы мына Бейжіңде осы қимылдан кейін 14 күні барады. Ол жерде не өтеді? Өнер тапқыштар. Ол жерде де сол осыған қатысты оның үстіне бұл жаңа сол Астанаға барып тәжірибе алып